Сәлеметсіздер ме? Біз 85-ші мектебі 4 Г сыныпта оқимыз. Бүгін біз өзіміздің сыныбымыз туралы айтып береміз. Бұл біздің сынып. Біздің мұғалім Анастасия Ризаева. Сыныпта 22 оқушы оқиды. Әр түрлі іс-шаралар өтеді. Біздің сыныпта талантты балалар көп. Сабақтар өте қызықты өтеді. Біз бәріміз экскурсияға барғанды жақсы көреміз. Біздің сыныпта балалар мейірімді мен жанашыр. Назарларыңызға рахмет.